Оралда бюджеттің 29 миллион теңгесіне жасалған спорт алаңында жаттығып жүріп, ек саусағынан айрылған Никита Кудряшевтің анасы әділдік іздейді. Ол баламды жарымжан еткендер жауапқа тартылмады деп ашулы. Айтуынша, 13 жастағы ұлы Никитаның ісі бойынша полицияға арыз түсірген. Алайда құзырлы орган өкілдері сапасыз құрылғыларды орнатқан мердігер компанияны тергеудің орнына істі жылы жауып тастады деп отыр. Ал әкімдіктегілер темір құрылғыларды ауладан алып тастаумен ғана шектеліпті. Осыдан 5 ай бұрын 13 жастағы Никита үйінің ауласындағы нажатты уаланына кенесін шынықтыруға барған, кенет қолы темір құрылуға қысылып қалып, бір саусағын кесіп түскен. Есінен танып қалған баласын анасы бірден ауруханаға жеткізеді. Алайда дәрігерлер Никитаның екінші саусағында кесіп алып тастауына тура келген. Қазір сапасыз орнатылған құрылғыларын кесірінен саусақсыз қалдым деген 8-ші сынып оқушысы үнемі қатысып жүрген бокс үйірмесіне де бара алмай қалдым деп қапалы. Маған айтты, жарыс бір жерге барғанда мен тіке месте өте алмайсың деп, не жеткізбейді, допускать етпейді деді. Никита қазір сыныптас достарымен де жақын араласпайды екен, себебі саусақтарының жоқтығынан қысылып болашағына сенімсіз қарайды дейді анасы. Әрі баланың болашағына балта шапқандар тиісті жазасын алса деп отыр. Бізге ешкім келгенде жоқ, еге ешкім бізден жаңағы кінәлінде нелер жауапты органдар келген жоқ, бізге ешкім звандағанда жоқ, балам сол қазір дейтін осындай қалға жетіп қалды. Ұялады, уже баяғыда емес, екі саусағынан өсіп кетқан несі, қазір өзінің несі, возраст сондай. Конечно, қолы тоңады, екі саусағында басында жаны жоқ. Қарлығаш Кудряшева оқыс оқиғадан кейін жаттығу құрылғыларын орнатқан Жайық Сити және Глаз сервис мердігер компанияларының үстінен арыз түсірген. Алайда полиция істі ашып, кейін кінәлілерді таппай, тергеуді тоқтатты дейді. Ал полиция департаментінің өкілдері қазір істі қайта қарап жатқандарын жеткізді. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Осы іске кінәлі тарап міндетті түрде қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Ал Орал қаласының әкімдіктегілер былтыр бұл спорттық алаңды 29 миллион теңгеге орнатқандарын мойындады, бірақ қауіпті әткеншектерді орнатқан мердігер компанияларды жауапқа тартпаған. Комиссия тек алаңдарды тексеріп шығып, ақауы бар әткеншектерді алып тастаумен шектеліпті. Диана Сапарқызы, Медет Медресов, Информбюро, Батыс Қазақстан облысы.